Татарстанның шеби сатып күн күруші бір түркім үшмәкерлері өзлерін ярық тоғарақ алдында қалдық дей. 30-дан артық алып сатар Дуқай районындағы фермер қожалығынан шебилер алып қайта. Оларны республиканың түрлі районларында шулып күнні сатып та бітірелер. Әмі екінші күнгі шебішлер өле башлай. Фермер қожалығында құшқұрт сау сәлемет барлық прививкаларда ясалған еді деп білдірелер. Республиканың баш ветеринария идарәсі уздырған анализ шебішлерінің инфекциядан өлуін расылай. Үшмәкерлерге қазір не ішлерге? Біздің репортаж. Тірі шебішлер орнына олар қазір міне шулай өлгеннәрін бұшатырға мәжбур. Илсия Сонғатуллина көп еллар құшқұрт сату білен шығырлене. 16-шы майда ол Туқай районы Шилнебәш ауылындағы фермер қожалығынан 480 шеби алып көйтіп кете. Шулық күнні халыққа сатып та бітірелер. Әмі шебішлерді ауру білгілерін көрелер. Ең бірінші ширатта олар ғырлай башладылар бітінісі де. Хәм оларның бас шеше сілегейлері алға, олар бүтіні тошланып яталар, ошамайлар, жүрмейлер. Олар бик ужасный состояниеда идилер. Соңырақ шебейлер өле башлай. Оларны әлігі хужалықтан алған башқа ішмәкерлер де шушы хәлге торай. 16-шы майда барлығы 30-дан артық ішмәкер 45 мін шебей сатып алған бұла. Сразу екінші күнде өкте хабар соқтылар енді өленім деп. Біз әттегенде дарулар шетіп барағыз, шуланы шуашымды дарулар деп. Нишлерге білмеген алып сатарлар бірнеше өлген шебейіне Туқай районы ветеринария бірлешмесіне алып келе. Шынки шебішлер сәлемет деген білішмені нәқ міне береде берген болалар. Лишні көрістік, анализаны ілттік шықты, шебейлеріні көрде ғыж-ғыж башы шешкен. Вообще температура дұрт шебей ілттім. Анализ нендей шер екен білер үшін документ отырдым. Экспертиза шебейлеріні сәлемет деп көрсетті, әмі алып сатарлар мұңа шанмай, олар шебейлерге тиешілі прививкалар ясалмаған болған деп шеклені. Тек Туқай районы ветеринария бірлешмесі жетекшісі тиешілі барлық процедуралар өтелді деп бара. Внутрихозяйственные вакцинации проделаны полностью. Хужалықта вакцинация толысынша ішленген прививкаларны ондағы ветеринар табибы ясый. Фермер хужалығы жетекшісі Ильфат Хыснуллин ісі алып сатарлар білен көрішуден баш тарта, журналистлар білен де аралашмай, барлық сұрауларына юристына берерге қоша. Бұл білгіш сөзлеріне қорағанда Ильфат Хыснуллин хужалығы елана 270 мыңнан артық шебіш сата, һәм аларның өз ветеринар табиблары юқ екен. В штате ветврачей нет. Есть глава фермерского хозяйства. Ветврачей нет. Нет. Вот то есть с района управление закрепленный вид врач курирует. Совершенно верно. Все понятно. Демек, хужалықтағы құшқұртыны Туқай районы ветеринары қорай. Прививкалар үшін де ол жауаплы келіп шыға. Әмі жетекшілері Ленар Хайбуллин құшқұртының көплеп өлуін оларының юлда қойтқанда стресс кешіруі білен бейлі баңлата. И когда происходит стресс, может быть всякое произойти. Именно құшқұрт стрессіні түрліше кешіре алам. Күн яқтысы, жел, климат өзгеріші әсер етерге мүмкін. Алып сатарлар республиканың баш ветеринария идарәсіне мұрәжәғат еткен. Онда уздырылған лаборатория тикшерулері шебейлер қорқыныш йығышлы ауру калибактериоздан өлген деп көрсәткен. Калибактериозның инфекция деп айтабыз, енді ол яши теге подстилка деп айтабыз бетенде, онда ол 8 айға қадар яши. Мына бұл қыш сатушыларға, қышны асыраушыларға бигерек те ол қоя іліккен, онда біріншіден чистартуға керек, дезинфекциялашуға керек, ол теге 60 градуста теге тез арада өле. Калибактериоздан сақлану үшін құшқұрт сату білен шұғылленуші ешмәкерлер машиналарын дойми дезинфекциялап тұрырға, әқош өстірушілер профилактика шораларын тиешінше өтерге тиеш. Хазір бош ветеринария идарәсі тикшіру ұздыра. Фермер хужалығында құшларға барлық прививкаларда ясалған мұй юқ мұй кәнін ошықлайшақлар. Оның нәтижелерінден шығып, ешмәкерлер өз құқықларын судта яқлай алашақ. Илгиз Шакуров, Рамиль Гарипов, Игорь Романов, Йоңағысыр каналы.